Қазақстан журналистер және суретшілер одағының мүшесі бірегей суретші Сәкен Ғұмаровтың Сәкеннің жұмбақ әлемі атты сурет көрмесі өтуде. Көрмеге қылқалам шеберінің 50-ге жуық туындысы қойылды. Сәкен Ғұмаров жұртшылыққа суретшілік өнерімен танымал. 1986-1995 жылдар аралығында оның жеке көрмелері Алматы, Мәскеу, Ялта, Сочи, Киев, Челябинск, Вильнюс қалаларында өткізілді. Ол ешқандай жүйе, мектеп ағымының тікелей әсеріне мойынсұнбай 30 жыл бойы тер төкті. Провинцияда өнер өрге баспайды деген қағиданы теріске шығарып, оның шығармалары көптеген әріптестердің туындыларынан бұрын көрермен жүрегіне жол тапты. Сәкен Ғұмаровтың көптеген суреттері тарап кетті. Сатылып кетті, үлестіріліп кетті, біз жинай алмай қалдық. Мен шынымды айтсам өкінем, айырылып қалдық біз үлкен байлықтан. Енді жастар осы қалғанына мұқият болыңыздар дегім келеді. Көрмеде сурет өнерін қадірлеушілердің жеке топтамаларында сақталған әйгілі қылқалам шеберінің еңбектері мен облыстық тарихи өлкетану музейінің қорынан алынған төл туындылар көрермен назарына ұсынылды. Көрменің мақсаты Сәкеннің жұмыстарын насихаттау. Сәкен ағамыздың көптен бері көрінбеген жұмыстары бүгін халықтың назарына шығып жатыр. Соның бәрі болашақта альбом болып жасалады, электронды тұрғыда интернетте тұрады. Көрме 20 желтоқсаннан бастап қаңтар айының 20 жұлдызына дейін жалғасады. Айдос Ашкенов, Мирболат Жагипаров, ТДК 42, телеарнасы.